Урал қаласында жошылысының 800 жылдығына орай қоян-қолтық ұрыстан облыстық чемпионат өтті. 200-ге жуық спортшы қатысқан жарыс жеңімпаздары Өзбекстанның Бұқара қаласында өтетін республикалық кезеңге қатысу мүмкіндігіне ие болды. Қоян-қолтық ұрыс нағы жауынгерлік сәркеттерде сыналған. Әлемдік жекпе-жек өнерінің арсеналындағы көптеген функционалдық элементтерді біріктіретін қорғаныс және шабуыл әдістерін үйретудің әмбебап жүйесі. Уралда өткен облыстық чемпионат жошы ұлысының 800 жылдығына орайластырылды. Ұйымдастырушылар бұл спорттың жастар арасында танымалдылығы артып келе жатқанын атап өтті. Это для нас знаменательный. Бұл жарыстың біз үшін алар орны білік. Бүгінгі жеңімпаздар республикалық кезеңде бақ сынайды. Одан жеңген жағдайда Өзбекстанда өтетін әлем чемпионатына қатысуға жолдама алады. Батыс Қазақстан облысы аудандары мен Орал қаласының жас спортшылары сынға түскен жарыстың ең жас қатысушылары 6 жаста. Солардың бірі Эмир Сапахат. Жеңіске үмітті білдірушімен тілдескен едік. Бүгін мен осы қоян құтық жарысында бірінші орын алып, мен өзім 6 жастан анама қатысып жүрмін. Мен анамадан әлем чемпионымын. Мен өзім UFC чемпионым болғым келеді. Айта кетейік, бұған дейінгі республикалық чемпионатта батыс қазақстандық мөлдір Уахид бірінші орын алып, қазіргі уақытта Өзбекстанның Бұқара қаласында өтетін әлемдік додаға дайындалуда. Аружан Султанова, Олег Писаренко, Эльмира Рахмешева, Аймұрат Жағыпар, ТДК 42 телеарнасы.